бізге семіз цифрлар қажет емес бұл күні кеше ғана мемлекет басшысының үкімет отырысында айтқан сөзі яғни құр есеппен емес нақты спен ел экономикасын қалпына келтіруді тапсырды қазына қаражатын шашпай есеп қисапқа мұқият болуды да қатаң ескертті экономика демекші құбылған бүгінгі уақытта нарықты тұрақсыздық жайлады күнделікті тұтынатын азық түліктің бағасы өсіп күннен күнге шарықтап барады мәселен қазақстандықтар карантин кезінде 5 теңгесінің 2 теңгесін тағам сатып алуға жұмсаған екен Толғырақ азық түлік бағасы қалай өзгерген нәріптесім. азамат әбілқайыр қазір тікелей эфирде айтып беруге дайын азамат қайырлы кеш лаура қазақстан шетелдік азық түлік тауарларына әлі де тәуелді ал шетелден әкелінген тауар валюты алынады сондықтан тауардың құны сырттан ішкі нарыққа кіргенде қымбаттайтыны сөзсіз бұл кемшілікті ретке келтірудің бір жолы отандық тауар өндірушілердің санын көбейту мұны мемлекет басшысы үкімет отырысында атап өтті сондай ақ мәселен пандемия тұсында жұмыссыздық бүйірден қысқанда күнделікті ішіп жемнің шарықтауыда шықылғанға жықылғанға болды карантин кезінде ел заматтар қалтасындағы 5 тенкенің әр 2 тенкесін тамаққа жұмсаған бұл тұста ірі сауда орындары жабылды ал шағын дүкендер жұмысын тоқтатқан жоқ міне осы тұста азық бағасын ауыздықтау оңай болмады айтпақшы соңғы бес жылда кейбір азық түліктің бағасы қатты қымбаттаған азамат соңғы 5 жылда деп айтып қалдыңыз осы қазір қандай азық түліктің бағасы қымбаттап отыр азамат бұл қатарда жылқы және сиыр бар сонымен қатар әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларының ішінде күнбағыс майы мен тауық еті қатты қымбаттаған күнбағыс майының бір литрі 2015 жылы 291 теңге болса осы жылы қаңтарда орташа есеппен 595 бүтін оннан 6 теңгеге сатылып жатыр бұл 600 жүз теңге деген сөз сонда майдың бағасы 5 жылда 104 бүтін процентке өскен ғой енді тауық етіне тоқталайық бір килограмм қанатының сан еті 2015 жылы 28 тенге болған ал бұйыл қаңтарда орташа есеппен 1100-1200 тенге шамасында сатылып жатыр бұл тек соңғы 5 жылда қымбаттаған азық түліктердің қатары азамат түсінікті ал енді қазір осы азық түліктің бағасы облыстарда қалай болып жатыр 2020 жылдың соңы нарықта жұмыртқаның қымбаттауымен есте қалды бұған солтүстік өңірлердегі құстымауынан үй құсының жаппай қырылуы себеп. Мәселен, Павлодар аймағында тау жұмыртқасының 10 данасы 510-525 тенге, күріш 320-360, ұндың келісі 120 тенге, ал картоп 90-100 тенге шамасында. Көрші Петропавлда жұмыртқа бағасы 450, 500, күрш 450, 650, ал картоп 150, 170 тенге. Күнбатыс сөлкенің мегаполич саналатын ақтөбеде азық түліктің бағасы қос өңірден арзан дей алмаймыз. Мұнда күрш 226 тенге, жұмыртқа 400, 440 тенге, ал картоптың кейін. Жылқы етіғым бат. Бір келісі оралда 2300-2400 тенге лаура бүгінгі азық түлікке қатысты бағаны осылай сараптадық студия сөз кезегі сіздерде рахмет азамат түсінікті ал біз хабарымызды арғарай қарай жалғастырамыз